Осы Павлодарда, орталық жағажайда 26 жастағы жігіт суға кетті. Ажал құшқан адам Қытайдан оқуға келген қандасымыз болып шықты. Қазіргі уақытта сүңгуірлер Ертіс өзенінде іздестіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Төтенше жағдайлар қызметіне оқыс жағдай туралы жігіттің жанында болған достары хабарлаған. Олардың айтуынша шетелдік азамат облыстағы жоғары оқу орнына түспек болған. Адам бату фактісі бойынша хабар келіп түсті. Іздестіру жұмыстарына 10 адам және 2 жүзу құралы жұмылдырылды. Бүгінгі күнге шейін іздестіру жұмыстары жалғасуда. Қазіргі таңда 3 шақырым жердегі өзен акваториясы тексерілді.